әртүрлі жастағы көрермендерге арналған. Арстан мен тышқан дос бола ала ма? Болмайды. Болмайды. Жоқ. Неге? Өйткені аң патшасы арстан жыртқыш қой, және күшті. Жоқ, күшті жан ешқашан әлсіздерді ренжітпеу керек. Иә. Yeah. Неге дос болмасын? Мәселе көңілде ғой. Ерте-ерте-ертеде орман патшасы арстан тоғайдың қалың тысында ұйықтап жатады. Үстінде жорғалап ойнақтап жатқан тышқанды сезіпті. Арыстан ызаланып тышқанды тап беріп өлтірмекші болады. Тышқан жалынып, тақсыр мені өлтірмеңізші, мен де сіздің бір қызметіңізге жарармын дейді. Арыстан айтады, сен менің қай қызметімен жарамақсың, көп кішкентай тышқансың ғой, деп арыстан тышқанды келеке етіп қоя берді. Байғұс тышқан арыстан менің досым деп кете берді. Күндердің күнінде арыстан аңшылардың тұзағына түсіп қалады. Қасында өтіп бара жатқан тышқан халін сұрап қасына келіп амал қарастырады. Арыстан оны көзіне де ілмей ақырып-бақырып жата берді. Тышқан тұзақтың жібін кеміріп-кеміріп арыстанды босатады. Жаңа мені кішкентайсың деп мән бермей бедің. Міне мен сені бір ажалдан құтқардым. Осылайша арыстан әр жақсылықтың қайтарымы болатынын түсініп, тышқаннан кешірім сұрайды. Осы оқиғадан кейін арыстан мен тышқан аяспас жан дос болыпты. Тамаша, міне достық. Осылай дос болу керек қой. Тышқан да адал дос бола алады екен ғой. Балалар, мен сендерге бір нәрсе айтайын ба? Иә. Айта ғой. Кімнің қарны ашты? Ешкімнің. Жаңа ғана үйден шықтық қой. Ендеше сендерге қарны ашқанның әрекеті таныс емес болар. Тыңдаңдар. Бір күні қарны ашқан күшік тауда қаңғып жүрсе, алдынан қасқыр жүгіріп келіп, «Ей күшік, мен сені жеймін» депті. Сонда күшік, «Қой көкешім қой, әуелі мені тойғыз, сонан соң жейсің» депті. Қасқыр, «Жарайды, жарайды. Онда сен менің артымнан қалмай еріп жүре бер» депті. Екеуі келе жатып, бір топ сиырды көреді де қасқыр жолдасына қарап, «Ей күшік, маған қарашы, менің көздерім қандай боп тұр» деді. «Сенің көздерің шоқтай жанып тұр» деді. «Ал құлақтарым қандай боп тұр» деді. «Сенің құлақтарың жымпиып тұр» деді. «Ал аузым қандай екен» деді. «Сенің аузың арандай ашылған» деді. «Ал құйрығым қандай екен» деді. Сенің құйрығың артқы екі аяғыңның ортасына тығылып, жас шыбықтай майысып тұр деді. Қасқыр, енді сен мен не істейтінді қара деп, бір сиырға жүгіріп барып шап етеді де, күшікті де тойғызады, өзі де тойып алады. Біраздан соң қасқыр күшікке, «Енді мен тойдым, енді сені жемеймін» деп тауға жортуға кетіп қалады. Келе жатып бір мысықты көреді де, өзінен әлсіз жаратылысты көрген күшік қоқиланып қарап тұрып қалады. «Ей мысық, мен сені жеймін» депті. Сонда мысық, «Қой көк, күшікке қой, әуелі мені тойғыз, сонан соң жейсің» депті. Күшік, «Жарайды, онда сен менің артымнан қалмай еріп жей бер» депті. Екеуі келе жатып, жайылып жүрген бір топ түйеге кез болады. Күшік мысыққа қарап, «Мысық, маған қарашы, менің көздерім қандай боп тұр» деді. «Сенің көздерің бозарып тұр» деді. «Ал менің құлағым, аузым, құйрығым қандай екен» деді. «Ой, несін айтасың? Сенің құлақтарың салпайып, аузың аңқайып, ашылып, тілің салақтап, құйрығың салпаңдап тұр» деді. Күшік мысыққа, «Енді сен менің не істейтінімді қара» деп бір түйеге жүгіріп бара жатқан кезінде түйе аяғымен күшіктің тұмсығынан бірақ қойып, күшік сол сәтте теспе қатады. Сонда мысық, «Сен сонша мақтанып едің, қиын іске қолың созып нең бар еді?» Әлін білмеген әлек депті. Күшікке обал болыпты. Енді өз емес па?
Я солай. Қасқардай бола алмайды бәрі. Соны айтам.